Бүгін орталық сайлау комиссиясы сайлаудың ресми қорытындысын жариялады. Парламент мәжілісіне 6 партия өтті. Саяси ұйымдарға бөлінген мандат саны да белгілі. Бұдан бөлек комиссия төрағасы Нұрлан Әбдіров дауыс беру күні 42 адамның құқық бұзғанын хабарлады. Толығырақ әріптесім Асылбек Даниярдың материалы. Мәжіліс және мәслихат депутаттарын сайлаудың ресми қорытындысына дай. Саяси науқан күні дауыс беруге құқылы 12 миллионнан аса электораттың тең жартысы таңдау жасаған. Оның ішінде сайлаушылар Ақ жол партиясына 8,41%, Аманат партиясына 53,9%, Ауыл партиясына 10,9%, Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясына 5,2% дауыс берген. Ал Байтақ жасылдар партиясы ең аз дауыс жинаған, оған респонденттердің 2,3% ғана дауыс берді. Сондай ақ Қазақстан халық партиясы 6,8%, Республика партиясы 8,59% дауыс жинаған. Ал бәріне қарсымын деген нұсқаны 248,291 адам, яғни сайлаушылардың 3,9% таңдаған. Бұдан бөлек мажоритарлық жүйемен сайланған депутаттардың да есімі белгілі. Конституцияға сәйкес олар сайлауалды бағдарламасында көрсетілген уәдесін орындай алмаса, сайлаушылардың шешімімен орнын босатады. Бірінші жылы ондай мандатты алуға болмайды. Өйткені ол жаңадан келген адам, бәлкім бірінші жылы әлі үйренген жоқ, проблемалардың шешу жолдарын тоны қанық әлі мысалы білмейді, тәжірибесі әлі шамалы, сондықтан бірінші жылы ондай мандат алынбайды және соңғы жылы алынбайды. Мәжіліс депутаттары сайлауына мажоритарлық жүйемен қатысқан 370 кандидаттың 104-іне сайлау жарнасы қайтарылды. Комиссия мүшесі Сәбила Мұстафинаның айтуынша, қалған 266 адам белгіленген 5% дауысты жинай алмаған. Сразу скажу, что бірден айтайын, сайлау жарнасы 2 партияға да қайтарылады. Жалпыұлттық социал-демократиялық және Республика партиясына. Байтақ белгіленген межеге жете алмады. Қалған партиялар сайлау жарнасын төлеген жоқ. Дауыс беру күні сайлау заңнамасын бұзған сайлау комиссиясының 19 мүшесі жұмыстан шеттетілген. Ал бас прокуратура ұсынған ақпаратқа сай, сайлау кезінде 42 адам құқық бұзушылық жасап, әкімшілік жауапқа тартылған. Оның ішінде 7 учаскелік комиссия мүшесіне 25 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынған. 18 учаскелік комиссия мүшесі 110 бап бойынша жауапқа тартылған. Асылбек Данияр, Айдос Тұрғынов, Көзі Таласова, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.